Демаламын деп барып, ауруханадан бірақ шықты. Балқаш көлі маңындағы демалыс орындарының бірінде 29 адам өздерін жайсыз сезініп, жартысы ауруханаға жеткізілді. Жағдайдың ақ-қарасын тілші тарқатады. Жұрттың Душан отбасылық демалыс орнында уланған жайлы әлеуметтік желіде жазба тараған болатын, алайда зардап шеккендердің бәрі сұхбат беруден бас тартты. Десе де назарларыңызға демалушылардың жазған пікірін ұсынамыз. Әрс құбырының иісі бүкіл қабатта сезілген еді. Мен сендерді сотқа беремін. Отбасымыздың барлығы уланып ауруханаға түсті. Ең кішкентайымыз 1,5 жаста. Біз қазір осындамыз. Масқара, жедел жәрдем сағат сайын келіп жатыр. Бүгін тексеріс келіп, мейрамхананы жауып тастады. Оның үстіне барлық қызметкерлер жұмыстан шығып кетті. Тексеріс келіп, судың құрамында кәріз құбырындағы лайдың барын анықтады. Масқара ғой, олар ол сумен барлық жерді жуды ғой. Демалушылар мейрамханадағы ыстық ауа мен қапырыққа шағым түсірген, тіпті бір адам есінен танып қалған көрінеді. Оның үстіне жиналған елге тамақ жетпей дүрбелең басталған, артынша бәрінің бас айналып іштері ауырған көрінеді. Олардың жағдайы орташа, интоксикация және ішек синдромына байланысты пациенттерге қажетті ем мен сараптамалар тағайындалды. Ауруханаға жатудан бас тартуына байланысты қазір динамикалық бақылауда. ЖТ ішек инфекциясы оқиғасы бойынша санитарлық эпидемиологиялық басқармаға шұғыл түрде хабарлама жеткізілді. Облысымыздың санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті Балқаш қаласындағы отбасылық пансионатының демалушылар арасында жіті ішек инфекциясын тарауына байланысты тексеріс жұмыстарын бастады. Жіті ішек инфекциясын жұқтырды деген күдікпен 29 адам медициналық көмекке жүгінген. Қазіргі уақытта оның ішінде 14 науқас стационарлық емделуде. Айта кету керек, Душан демалыс орны арзан жер емес. Бір түнеп шығу үшін бөлмелерінің бағасы 45 мыңнан 200 мыңға дейін барады. Именно гостиничный, он... Қазақстанда қонақ үй нарығы бәсекеге қабілетті емес. Қонақ үйлер аз, сондықтан мұнда баға саясаты біршама қымбаттау болып шығады. Қонақ үйлер жоқ, баға қымбаттырақ. Бұл жерде сұраныс өте маңызды. Баға саясатында заң жобасы бекітер стандарттар үлкен рөл атқарады. Өкінішке орай, бұл заңдар мұнда ескірген. Қазақстанда демалу бағасы айтарлықтай қымбат, бұл туралы тіпті халық арасында айтылар әзілдер де аз емес. Мәселен, Ақтау, Бурабай және Балқаш қаласында демалғаннан гөрі шет елге бару арзанырақ дейді тұрғындар. Ақсәуле Еділқызы, Ирина Нинашева, 5-ші арна.